Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер! Бүгін сіздерге мен 360 Total Security деген пайдалы әрі антивирус, әрі керек емес қоқыстардан тазартатын программа туралы айтқым келеді. Бұл программа өте ыңғайлы программа. Бұл да антивирус, соның ішінде тез, яғни орысша айтқанда, быстрый, тез және толық антивирустың түрлері бар. Тез антивирус — бұл тез уақытта жасалатын антивирус. Полный дегеніміз — бұл ұзақ уақытты талап ететін антивирус болып табылады. Полныйға бассаңыз, ішіндегі, компьютеріңіздің ішіндегі барлық вирустардан тазартады. Және де полная проверка дейтін бар. Полная проверка дегеніміз, яғни айтқанда, қоқыстардан антивирус, қоқыстардан, антивирустен, тағы да басқа компьютердің ішінде орналасқан керек емес файлдардан удалить етеді. Және де менің компьютерімде қазіргі кезде осы 360 Total Security деген осы программа тұр. Өте ыңғайлы программа, бесплатно, яғни айтқанда, тегін. Мен сіздерге осы программаның сілтемесін описанияға тастап кетемін. Өздеріңіз жазып алып, компьютерлеріңізді қоқыстардан тазартып тұрыңыздар. Сіздермен болған мен, Сапаров Нұрәділ. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.